Әзірет Әли айтады екен, рия қылған адамдың белгісі үшеу дейді екен. Әзірет Әли радиаллаху анху айтады екен, рия қылған адамдың амалында, ел көрсін, ел айтсын деп, ел мақтасын үшін қылған адамдың белгісі үшеу болып. Яксал ида кәне уақтағы, жалғыз болса оқпайды дейді. Ел менен келсе тарай оқиды, жалғыз болса оқпайды. Бұл уже рия дейді. Ел менен болса намаз оқиды, жалғыз болса оқпайды. Бұл уже точно рия да. Ел менен болса Құран оқып қалады, ел жоқ болса вообще Құран ашпайды. Ел бар жерде қылып, ел жоқ жерде қылбай атау, значит бұл рия. Ойусаннин лауафил жалисан. Жана нафил ибадаттарды отырып оқыған адам. Қарасам бізде қайсы бірден келді бая, нафил ибадат негізі баяғы шариатымызда рұқсат беріледі, бұл харам емес. Бірок нафил ибадаттарды отырып оқып қалу қайсы бір деңгейде рияның бір элементтері болып қалуы мүмкін, етият болуы керек деп атады да. Ваяншат ида кана маннас. Қарасаң, жалғыз оқыса нафил намаз үйінде отырып оқиды дейді. А бірок елге араласқанда тұрып оқып қалады дейді нафилді. Үйінде жалғыз нафил намаз оқыса шариатта рұқсат деп отырып алып оқи береді дейді. А бірок ел менен чогуу нафил намаз оқығанда отырып оқпайды дейді, тұрып оқиды дейді. Демек бұл уже рия дейді. Андан кейін وَيَزِيدُ فِي الْعِلْمِ إِذَا مَدَحُوهُ كَمَا يَنْقُصُ مِنْهُ إِذَا ذَمُّوهُ анан адамдар мақтап қойса көбірек илім оқып бастайды дейді же құран оқып бастайды дейді ошол эле кезде адамдар жекирип қойса оқпай қалады дейді қойчу оқпаймын депчи демек бұл риянын белгиси дейді анткени чыныгы ыхлас менен кылган адам адамдардын сөккөнү мактаганы ага таасир бербеш керек дейді суфиян саури айтат экен күллү шайын азхартуху мин амали ла аудуху шайан лиадзам сәлін әлі ихлас ида рауаху аннасу мен қылған амалдарымның барды мен атқарған амалдарым ибадаттарымның бардығын мен еш нәрсе деп есептей албаймын анткени бізге оқшаған адамдар адамдарды көрсек эле ықыласыбыз бұрылып кеткен адамдарбыз ошондуктан мен қылған амалдарымдың еш қайсысын мен қиратып амал қылдым деп мен өзім қылған амалыма баа бере албаймын деп атады мындай туғандар адамчы өзі қылған амалына баа беріп мен қиратып намаз оқып атам мен минту атам мен анту атам деп баа беріп қалу ол шайтандан шайтанчы мұсылман адамды арақ іштіріп зына қылдырып азғырбайды екен шайтан ушу ибадатта жүріп азғырады екен да ошол ибадатым жайында деп кичинекей мындай кыпындай кылган ибадатыңа мактанба тетиринче корк эй алла ошол ибадатым кабыл болуп атабы ошон үчүн шариатыбызда ар бир ибадатты аткарып бүткөндүн аркасынан истигфар айтабыз намаз окусуңдун аркасынан астагфурла астагфурла деп атпайбы эй алла өзүң кечир эй алла өзүң кечир анткени баардык амалдар сол садака берсеңдин аркасынан истигфар айт эмне иш кылба аркасынан истигфар айт анткени эмнеге дегенде ошол кылган амалдардын баардыгын кайсы бир деңгээлде ошол аткарып аткан ошол амалыңа рия аралашып кеткен болчу болсо ошон үчүн бул жерде биз көп айтканбыз азирети Робиал Адавия энебиздин сөзү эле Робиал Адавия энебиздин сөзү бар истигфаруна яхтажу иля истигфар деген да биздин айткан истигфарыбыз истигфарга муктаж болуп калды деген астагфирулла деп кудай өзүң кечир деген сөзүбүз кайранын аркасынан кечирим сурага мажбур болуп калды анткени кудай өзүң кечир дегенде дагы алладан кечирим сурабай ошо жаныбыздагы адамга рия кылып ии бул кудайдан кечирим сурайт экен деп туруп мактаныш үчүн истигфар айтабыз деген да кээде чындап эле ошондой да калп эле зикир тартып салават айтып астагфурулла астагфурулла деп каласың өзүңчө ал сага привычно эмес өзүңчө жүргөндө жизни салават айтпайсың өзүңчө жүргөндө жизни истигфар айтпайсың вдруг жаныңа бир таксир келгенде эле астагфурулла астагфурулла деп эле оозуң бышырдап эле тим эле оозуң эле зикирден калбай калат точно рия да кыласың демек адат кыл эл жок жерде кыл кайра наоборот эл бар жерде кылсаң ушундай рия аралашат экен кыласаң эл жок жерде кыл а постоянный кыласыңбы анда можно анда мүмкүн анда сен анан кийин өз адатта өмүр кыргызча айтканда эгерем истигфар айтпайсың да кокустан тиги таксыр жаныңа келип калганда эле өзүнчө эле жыбырап тили тим эле зикирден үзүлбөгөн адамдын ролун аткарып каласың да бул деген артисттик да